Бәріңізге сәлем, Arduino негіздері курсының жаңа маусымында жаңа сабақпен қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Біз бүгін сіздермен тағы да бір қызықты проектпен танысатын боламыз. Бұған дейін сіздер Smart Home, Smart City, яғни ақылды үйге қажетті, ақылды қалаға қажетті проекттерді үйренген болатынсыздар. Ал енді кезекте бүгінгі сабақта біз Smart Health, яғни ақылды немесе умный денсаулық, яғни ақылды денсаулық сақтауға қатысты бүгінгі проектіміз арналады, және де бүгінгі проектте сіздермен қызықты лайфхактармен бөлісетін боламыз. Яғни адам ағзасына қажетті болатын белгілі өте маңызды екі параметр бар. Ол екі параметрдің бірі қан қысымы және де біздің адам ағзасының температурасы. Адам үшін, яғни кез келген қоғамдағы немесе қоршаған ортадағы кез келген адам үшін бұл өте маңызды. Қан қысымының қанша екенін және де оның температурасының қанша екенін кез келген адам, яғни ауруға шалдыққан кезде диагностика жасалатын шаралардың бірі осы қан қысымы мен адамның температурасын өлшеу болып табылады. Яғни осы екі маңызды екі параметрдің біреуіне қолданатын біз адамның жүрек соғысын анықтайтын датчикпен бүгін танысатын боламыз. Ағылшын тілінде heartbeat sensor деп аталады, орысша датчик сердцебиения деп аталады. Қазақшаға аударғанда адамның жүрек соғысын анықтайтын датчик болып саналады. Яғни біз өзіміздің жүрек соғысын білу үшін бұған дейінгі 20-шы ғасырларға таман, яғни дәрігерлер ғана немесе біз білеміз адамның жүрек соғысын тек емші дәрігерлер ғана тамырды ұстап қана біле алады. Одан кейін олардың заманның өзгеруіне байланысты жүрек соғысын анықтайтын аппараттар шықты. Сол аппараттар арқылы дәрігерлер адамның қан қысымын өлшей алды. Енді бұдан кейін біз білеміз, яғни көп адамдардың үйінде аппараттар, қан қысымын өлшейтін аппараттар пайда бола бастады. Яғни дәрігерлер сіз-ақ қан қысымын өлшеуге мүмкіндік алды. Біз білеміз, бірақ та кейбір кезде біз көріп жатамыз, аз қамтылған отбасыларда немесе көптеген отбасыларда немесе үйлерде қан қысымын өлшейтін аппараттар жоқ, немесе тапшы депсек те болады. Кейбір кезде сол дәріханаларда қан қысымын өлшейтін аппараттар өте қымбат тұрады. Сондай кезде, мысалы, қан қысымын өлшеу керек болған жағдайда бір адамның кейбір кезде дәрігерлерде сол дәрігерлердің қолданатын аппараттары да жоқ болуы мүмкін. Сондай кезде бізге көмекке келетін бір ғана дүние бар, ол инновация деп аталады. Яғни бүкіл әлемде сол басқа кәсіби мамандармен немесе кәсіби қолданылатын аппараттардың орнын басатын жаңа инновация келеді. Яғни сол инновацияны ойлап табу қажет болады. Сондай инновациялардың бірі бізге осы бүгін сіздермен Arduino микроконтроллері арқылы сіздермен жаңа проектіне бүгін жасап үйренетін боламыз. Сол арқылы адам саусағын қолданған кезде минутына импульстар санын анықтайтын жүрек соғысы датчигін практикалық жұмыста жасап үйренетін боламыз. Яғни практикалық тұрғыда адамға 10 саусақ берген, осы 10 саусақты сол датчикке қою арқылы, жүрек соғысын анықтайтын датчикке қою арқылы біз сол датчиктің минутына қанша импульс соғу арқылы қан қысымын өлшей аламыз. Бұдан кейін сіздермен адамның саусағындағы, яғни импульсын анықтайтын модуль, яғни модуль деп отырғанымыз бұл жаңағы жүрек соғысын анықтайтын датчигіміз, датчик сердцебиения. Сол негізгі екі бөліктен тұрады. Ол бірінші бөлік инфрақызыл жарық диодынан және де фототранзистордан тұрады. Адам саусағын қойған кезде датчикке саусақтың үстіңгі бөлігінде инфрақызыл жарық диоды, астыңғы бөлігінде бізде фототранзистор орналасады. Және де ал импульс анықталған кезде, яғни импульс
санын анықтап бастаған кезде инфрақызыл жарық диодымыз қызыл жарық диодын жыпылықтауы қажет, және де саусақтың үстіңгі бөлігінде инфрақызыл жарық диоды, ал келесі бөлігінде фототранзистор орналасады. Бұны айтып өткен болатынбыз. Фототранзистор сәулелендіруші ағынды алу үшін қолданылады. Импульстер өзгерген кезде фоторезистордың кедергісі де өзгереді. Бұл қалыпты жағдай, яғни импульстердің біздегі қан қысымы, яғни әрбір адамның жеке саусақтарында вена артерия қан тамырлары жүргізілген. Осы қан тамырлардың әрқайсысында біздегі өзіміздің ситуациямызды диагностика жасағанда, егер адам ауырған кезде, адам сау болған кезде, қалыпты жағдайда тұрған кезде қан қысымымыз әртүрлі болады. Сол секілді адамның саусақтарындағы қан тамырлардың ағатын вена немесе артерия қан тамырларына ағатын қан ағып өтеді. Сол қандардың әртүрлі импульстар жағдайы болады, және де яғни импульстар өзгерген сайын оның фоторезистордың да кедергісі өзгереді деген сөз. Егер бүгінгі сабақта біз сіздермен толықтай практикалық жұмыста датчик сердцебиения, яғни жүрек соғысын анықтайтын датчик толықтай практикалық жұмысты көрсететін боламыз. Ал бүгінгі сіздермен теориялық бөлікте тек оның қандай бөліктерден тұратын және қай жерге қолданылатынымызды, және де бүгінгі проекттің негізгі мақсаттарын атап өткен болатынбыз. Егер бүгінгі сабақты қызық деп ойласаңыз, бүгінгі сабақ сізге бойыңызға, яғни сізге нақты осы маған проект керек деп ойласаңыз, онда біздің YouTube каналымызды басқаларға бөлісіп, лайк басып, дизлайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз, және де подписация етуді ұмытпаңыз. Бәріңізге тағы да сәлем. Бүгінгі проекттің практикалық бөлімінде біз Arduino IDE платформасында скетчі жазуымыз қажет болады. Проекттің скетчін жазбас бұрын біз түсіндіріп кетейін. Біз бүгін, яғни адамның жүрек соғысын импульсын анықтау арқылы біз дисплейға, кристаллин дисплейға біз оның мәнін шығаруымыз қажет болады. Сол үшін біз Liquid Crystal I2C, яғни I2C бар протоколы жүргізілетін библиотеканы шақырамыз. Include деген библиотека шақыру арқылы, және көріп отырғаныңызда STA, SQL, яғни A4, A5 аналогтық бөліктегі жалғану қажет, және де оған біз библиотеканың ішінен біз объект құратын боламыз. Ол объектке LCD 0x27, яғни оқу бойынша, және де 16-да 2-ден басталсын. Және де көріп отырғандарыңыздай сіздерде адамның жүрек соғысының импульсын анықтайтын датчик беріліп тұр. Heartbeat деп аталады. Датчик сердцебиения көріп отырғандарыңыздай біз A0 пинға жалғайтын боламыз. Оның айнымалысының мәнін Hertz деп жазатын боламыз. Яғни көріп отырғандарыңыздай тигізген кезде саусағымыздың үстіңгі бөлігі бізде инфрақызыл жарық диоды, төменгі бөлігі фототранзистордан құралады. Және де қосымша айнымалы ретінде дабл альфа 0,175, яғни бізде формулаға қажет болады. Бұл формулаға қажет болу себебі өйткені жүрек соғысын қан қысымы бойынша жүргізетін боламыз. Hertz, яғни сенсорымызды, осы ұстап тұрған сенсорымызды кіріс айнымалысы деп алатын боламыз. Өйткені біз саусақтың жүрек соғысын, яғни өзіміздің саусағымызда қан тамырларының импульстарын санын есептеу арқылы біз Arduino микроконтроллерінің кіріс айнымалысын беретін боламыз, және де монитор порты 9600 волтты қосатын боламыз, және де кристалды нені қосатын боламыз. Көріп отырғандарыңыздай кристалды дисплейді қосатын боламыз. Және де біз көріп отырғандарыңыздай датчик сердцебиениеде 3 қана шықпа бар. S деп отырған сигналға аналогтық немесе диджитал бөлікке жалғануымызға болады, және де минус плюстерді қайда қосу керек екенін бұған дейінгі айтқан болатынбыз. Және де статик дабл ретінде old value дегенде 0 деп алатын боламыз. Бұл біздің формулаға қажет болады. Және де my BMP, яғни менің қан қысымым біз аналогтық бөлікке жалғаған болатынбыз. Яғни осы ұстап тұрған емізді A0 аналогтық пинға жалған болатын. Сондықтан да аналог рейт Hertz, яғни нені оқу керек бізге?
бізге датчик сердцебиениені оқу керек, және де ол 0-ден 1023-ге дейінгі есептейді. Және де формула жазатын боламыз. Value және альфа. Альфамыз көбейтілсін бізде old valueға көбейтілсін. Old valueға көбейтіліп, және де бір азайтылған альфа көбейтілген myBMP. Яғни осы формулалар арқылы біз қан қысымының импульстарының санын есептей алатын боламыз. Көріп отырғандарыңыздай. Және де осы мәндерді біз көріп отырғандарыңыздай дисплейға, экранға шығаруымыз қажет болады. Көріп отырғандарыңыздай ground пен VCC-ның қайда жалғану керек екенін білесіздер. Ал SDA мен SKL ол SDA A4-ші, ал SKL A5-ші аналогтық пинға жалғануы қажет. Және де оның қайда орналасатынын set курсор 0-ден басталып, 0-ші баған 0-ші жолда орналассын, және де оған heartbeat деп жазайық. Heartbeat деп жазып болғаннан кейін біз енді кезекте serial print ln-ға дәл сондай қылып heartbeat-тен басталатындай әрбір print ln деп монитор портта шығаратындай қылып жазайық. Яғни датчик сердцебиениеден саусақ тигізген кезде оның импульсінің санын шығаруы қажет болады. Енді монитор портқа осы value-дің мәнін есептеп шығаруымыз қажет болады, және де BMP-дің мәнін жазуымыз қажет болады. BMP. Одан кейін бізде serial print ln деп value-дің мәнін енгізетін боламыз. Енді кезекте дәл сондай қылып 0-ші баған 1-ші жолға біз set курсор арқылы 0-ші баған 1-ші жолға, яғни біз енді кезекте value-дің мәнін беретін боламыз. VMP деп жазып болғаннан кейін LCD print деп біз value-дің мәнін беретін боламыз. Ендігі кезекте осы мәндерімізді алып болғаннан кейін old value'мыз 0-ге тең, ал компиляция қайталағыш орындалғаннан кейін оның мәні value-ға тең болсын. Әр неден кейін value-ға тең болып отырсын. Және де әр 2 секунд сайын, яғни 2000 миллисекунд өткен сайын біздің проектіміз үзіліс жасасын, перерыв жасасын. Скетчті жазып болды, компиляцияға беретін болсақ, толықтай орындалуы қажет. Скетчіміз толықтай орындалып жатыр, толықтай дұрыс орындалды. Используется деп шықты, яғни ешқандай қате шығарған жоқ. Енді кезектен біз көріп отырғандарыңыздай Arduino микроконтроллеріне қосуымыз қажет болады. Инструментті ашып, платасын, процессорды және де портты анықтап жазуымыз қажет болады. Және де көріп отырғандарыңыздай біз жүрек соғысы анықтайтын датчикке саусағымызды тигіздік. Тигізген кезде біздің қан тамырларымыздың арасында үздіксіз өтіп жатырған импульстардың нәтижесінде бізге көріп отырғандарыңыздай экранға мәнін шығаруы қажет. Көріп отырғандарыңыздай мәнін шығарып жатыр, ол аналогтық бөліктен алып келеді. Аналогтық оқиды 0-ден 1023-ге дейін, одан кейін формулаға салып, оны қан қысымының қанша импульсті жүргізіліп жатырған анықтайды. Көріп отырғандарыңыздай қан қысымын анықтап жатыр. Енді кезекте біз осы қан қысымын анықтау барысында саусағымызды тигізсек, көріп отырғандарыңыздай саусақ тигізбеген кезде оның мәні 500-ге дейін барады, ал біз саусағымызды жоғары қарай көтерілген кезде оның мәні
800-ге дейінгі жоғарылайды. 600 және 500-ден жоғарылайды. 600, 700, 800, 838 деген мәндерді шығарып жатыр. Көріп отырғандарыңыздай. Яғни осылай жүргізу арқылы біздің экрандағы мәніміз саусақты тигізіп жатырған кездегі мәнге жоғарылай бастайды. Көріп отырғандарыңыздай саусағымызды тигізіп жатырмыз. Яғни 10 саусақтың біреуін ғана тигізген кезде біздің саусағымыздың жоғары бөлігі инфрақызыл жарық өтеді, төменгі бөлігі фототранзистор деп атаған болатынбыз. Көріп отырғандарыңыздай біздегі мәніміз шығу барысында осы сәтте біз жүктейтін боламыз. Яғни бізде көріп отырғандарыңыздай комментарий жазған кезде екі белгіні ұмытпаңыздар. Қайтадан жүргіземіз. Көріп отырғандарыңыздай саусақтағы қан тамырларды жүргізу арқылы, қан тамырлардағы импульстардың санын анықтау арқылы біздегі мәніміз экранға шығарып жатыр. Яғни осы экранға шығарып жатыр. Көріп отырғандарыңыздай экранға шығару арқылы біздегі монитор порттың мәндерін көріп жатырмыз. Яғни саусақ тигізбеген кезде оның мәндері 500-ге дейінгі мәндер болып табылады. Ал егерде сіздер саусақтарыңызды тигізген кезде 500-ден әрмен қарай, яғни шекті мән 500, ал қалыпты жағдайда оның мәнін 600, 650, 700-ге дейін баруы мүмкін. Ал жоғарылаған кезде 850-ден жоғары болуы мүмкін қан қысымы. Сол секілді импульстардың мәнін табу арқылы біз бүгінгі сабақты толықтай жүргізе аламыз. Және де көріп отырғандарыңыздай экран мен жүрек соғысы датчигінің арасында байланыс жүргізу арқылы біз мәнді экранға берудеміз. Монитор порттағы мәндерді қарайтын болсақ, саусақ тигізгенде 867, 871, 876, 73 бұл қалыпты жағдайдағы адамның қан қысымы. Егер қалыпты жағдайдағы адамның қан қысымы осындай болатын болса, егер жоғарылайтын болса, онда білеміз адамға денсаулығын сақтау қажет, қан қысымын төмендететін дәрі немесе тағы да басқа дүниелерді ішуі қажет болады. Көріп отырғандарыңыздай біз осы сәтте, яғни қолымыздағы жүрек соғысы датчигіне қолымызды тигізбеген кезде онда мәндер төмендей бастайды. Көріп отырғандарыңыздай қайтадан төмендей бастайды. 513, 513, 500-ге дейін төмендеуі қажет. 400 немесе тағы да 505, 504, 503 төмендей береді. Көріп отырған 500, 400-ге дейін түсу керек. 470, 499, 93 көріп отырғандарыңыздай мәндер шығып жатыр. 494, 497, 498, 91, 90 деген мәндерді көрсетіп жатыр. Яғни шекті мәндер 500-ден төмен қарай кетеді. Яғни көріп отырғандарыңыздай. Егер адамның саусағын тигізетін болсақ, онда біздің мәніміз жоғарылай бастайды. Яғни көріп отырғандарыңыздай 650, 700, 704, 750, 800, 836, 838 деген мәндерге дейінгі көтеріле бастайды. Бүгінгі нақты проекттерді жасау арқылы біз өзіміздің денсаулығымыздың алдын алатын, диагностика жүргізуге мүмкіндік жасайтын проектін жасап үйрендік. Сіздер тағы да басқа осы жүрек соғысы анықтайтын датчикті қолдану арқылы біздің ағзамыздағы қандай аурулардың алдын ала аламыз, және де тағы да басқа қандай проекттерге қолданатынымызды үйренсеңіздер болады.